Сәлеметсіз бе, қайырлы күн құрметті оқырмандар. Бүгін біз квалтесте келген информатика пәнінен жалпы осы тақырыпты талдайтын боламыз. Тақырып мынадай: санау жүйесі бойынша 16-лық санау жүйесі туралы айтатын боламын. Арнаға жазылып алыңыздар, алда уақытта пайдалы видеолар шығады. Енді біз екілік сандарды жазуды қысқарту үшін негізгі біз 16-лық санау жүйесі қолданамыз. Яғни біз екілік санау жүйесі бар, одан кейін 8-лік санау жүйесі, 16-лық санау жүйесі бар. Сондықтан да осы жүйені біз 16-лық санау жүйесі деп атаймыз. Енді бұл жүйені біз қандай кезде қолданамыз? Енді 16-лық санау жүйесінің негізі бұл мынадай. Яғни 0-ден 9-ға дейінгі сандар бар. Осы сандар 10-ға дейін жазылады, және де 10-ға жазылғаннан кейін ары қарай біз 10, 11, 12, 13, 14, 15 деп жазбаймыз. Яғни бұл жерде санау жүйесі ыңғайлы болу үшін және қысқарту үшін осы әріптерді қойған таңба үшін. Сондықтан да осы нәрсені білулеріңіз шарт. Яғни осы әріптердің әрқайсының мағынасы сандарды білдіреді. Яғни А тең 10, және де Б тең 11, С тең 12, Д тең 13, Е тең 14, F тең 15-ке. Және де сәйкесінше ары қарай осындай мәндермен жалғаса береді. Сондықтан да 16-лық санау жүйесін қолданар кезде осы нәрсені ескеріңіздер. Яғни 16-лық санау жүйесінен екілік санау жүйесіне ауыстыру кезінде, немесе 8-лік санау жүйесіне ауыстыру кезінде осындай айналдыруларды орындауымыз керек. Осы орындалғаннан кейін ғана сіздің шығаратын есебіңіз дұрыс шығады. Сондықтан да информатикада санау жүйесі осындай ерекшеліктермен барлықтарыңызға белгілі. Енді осы тақырып түсінікті болу үшін ары қарай мысал келтіретін болсақ, 16-лық санау жүйесінде латын әріпі енің мәні қандай деп келген. Мысалға, бұл квалтесте келетін сұрақтардың бірі. Енді бұл сұрақтың жауабы бағана біз айтып өткендей, мысалға 10 саны қалай деп жазылады дедік. Мысалға 10 саны А деп аламыз, және де мысалы әріптерді жазып шығатын болсам А, Б, С және Д, Е. Бізге Е әріпінің мәнін сұрап тұр. Және де Б бізде 11 болады, 12 болады, Д бізде 13 болады, ал Е болса 14 болады. Сондықтан да бізде дұрыс жауап 14. Яғни осыны ескеріңіздер. Яғни осы сандардың ауыстырулары бізде әріптермен жазылады, және де дұрыс жауап бізде 14. Осыны есте сақтап алыңыздар. Алда уақытта сіздерге квалтесте, магистратура тестінде немесе ОБТ-да келетін маңызды тақырыптардың бірі. Яғни информатикада санау жүйесіне бөлімінде осы нәрсені есте сақтаңыздар. Егер де сіздер квалтестке дайындалатын болсаңыздар, алда уақытта келе жатқан тестке дайындалғыларыңыз келсе, сіздерге информатика пәнінен дайындықты ұсынамын. Информатика пәнінен сіздерге квалтесте келетін материалдар мен тесттерді жинап қойдым. Осы тесттер мен материалдарға қол жеткізу үшін осы WhatsApp номеріне жазсаңыздар жеткілікті. Алда уақытта сіздерге толығырақ ақпарат беретін боламын. Арнаға тіркеліп алыңыздар. Видео ұнаған болса лайк басыңыздар, достарыңызға таратып қойыңыздар. Осындай пайдалы ақпаратта бөліп жүрсін. Және де пікірге өзіңіздің ұсынысыңызды, қандай да бір сұрақтарыңызды жазып өтсеңіз болады. Келесі кездескенше.